Сәлеметсіздер достар, ВКонтактеде біздер біреуге жазғанды, соны оқығанды білдірткіміз келмейді. Жалпы мен өз басым ондай жасамайым, қызықпайым енді ондайға. Бірақ біреулерге қызық болады, қарау алып, бірақ оқыған білдіріп қойса ренжіп болады, оқу алып жауап бермегенде. Ал бұл жерде сіз оқу аласыз, ал оған оқыған көрінбейді, сондықтан оны сіз Play Market-те осы программаны аласыздар. Polyglot ВКонтакте деп жазасыздар, немесе ВК Polyglot деп жазсаңыз, скрин жасап алыңыз, немесе жазып алыңыз, немесе жаттап алыңыз, осыны Play Market-те жазасыздар. Ашамыз. Міне, жанында настройки деген бар, кіреміз, кіргеннен кейін, оны кіріп қалай кіреді екенін айтпай қояйын. Логин мен пароліңізбен кіресіздер, настройкиге басамыз. Настройкиге басқаннан кейін общие настройки деген бар, міне бірінші тұрған. Одан кейін міне оставлять не прочитанным дегенге міне галочка қоямыз. Сіздерде ең басында тұрады ол галочка, бірақ мен алып тастадым. Болды. Енді сіз оқып алсаңыз да, бірақ сіз ол оқығанды білмейді, бірақ сізге жаңа хабарлама болып келіп қалып тұра береді. Яғни сіз ойлап қалмаңыз, мысалы бір-екі хабарлама келді, әлі келіп тұр ма деп. Жоқ, сізге ол сол оқыған келіп тұрғандай болады. Бірақ та сіз жауап берсеңіз, оған оқы деп барады. Соны айтып кетейік, мысалы сәлем деп, оны сәлем деген келіп, соны қарап алсаңыз, сәлем дегенді, одан кейін сәлем деп жауап берсеңіз, онда оған сіздің оқығаныңыз келеді. Ал егер сәлем деп оған сәлем дегенді қарап алып, дым жауап бермесеңіз, онда ол оған оқыды деген ешқандай көрінбейді. Яғни оқымады деп әлі солай тұрады. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз. Достар, плейлистте, міне плейлистте біліп жүремінде ВКонтакте туралы видео сабақтар бар. Өзіңізге сұрақтарыңызға жауаптар таба аласыздар. Енді барлығын қарап шық демеймін, егер сіз ВК-да отырсаңыз, бірдеме үйренгіңіз келсе, бірдемелер білгіңіз келсе, онда осы топ ашқыңыз келсе, осылардың бәрін білуге болады. Тобыңыз қалай жауып қалды, құпиялар бар, шақыра берсе, немесе басқа да ВКонтактеге программалар туралы білгіңіз келсе, осыларды шығаруға болады. Бізді достарыңызға айта жүріңіздер, сау болыңыздар.